Армысыздар, құрметті көрермендер, Атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Ернар Тайжан және бүгінгі эфиріміздің қонағы Астана қаласы төтенше жағдайлар департаменті мемлекеттік өрт бақылау басқармасы басшысының орынбасары Ажар Рүстемова. Ажар ханым, қайырлы күн. Қош келдіңіз. Рахмет, шақырғандарыңызға рахмет. Әдеттегідей, енді өзіңізді ең әуелі осылай уақыт тауып сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Бүгінгі біздің көтеретін тақырыбымыз өрт қауіпсіздік мәселесі болмақ. Енді шыны керек, бұл тақырып соңғы уақытта, әсіресе соңғы осы қыс маусымында әсіресе белең алып, бүгінгі таңда аса өзек тақырыптардың біріне айналып кетті десек артық етпейтін шығармыз. Мәселен, еліміздің түкпір-түкпірінде, оның ішінде осы жуырда ғана болған семейдегі ірі Ақшың атты жаңада базарында өрт шығуы, қаншама адамдар шығынға ұшырап отыр, кәсіпкерлер. Бүгінгі таңда енді күні кеше мына алатын болсақ, Шарын базарында да, Астана маңындағы орналасқан базарында да өрт шыққан екен. Жалпы күннен күнге біз енді бұл ақпаратты көріп көзіміз шалып отыр. Енді бұған не себеп? Адами жаңада фактор ма, салғырттық па, әлде енді осы тұрғыдан қысқаша шолып өтейік. Әрине, сол статистикадан бастасақ жөн, мысалы жыл басынан елордамызда осы бүгінгі күнге дейін 121 өрт тіркелді. Өткен жылмен салыстырғанда, өткен жылда 130 өртте шықты. Төмендеу байқалуда. Енді негізі, енді біз кәсіпкерлік субъект бизнесте 19 өрт шықты. Сауда орталықтарында, кәсіпкерлік объектілерінде, немесе әкімшілік ғимараттарында 19 өрт шықты. Өткен жылда 30 өрт шықты. Оның негізгі себептері қандай дейміз? Бірінші себебі әрине бұл отпен абайсыз болу. Екіншісі бұл электр құрылдарын дұрыс пайдаланбауы, немесе өрт қауіпсіздік ережелерін бұзу болып табылады. Сіз өзіңіз дұрыс айтыңыз, қазір мысалы бізде жылыту маусымы кезеңі өткізілуде. Сол енді үшінші себебі біздің өрт негізі Қазақстан бойынша шығатын себебі бұл жылыту пештерді пайдаланған кезде өрт қауіпсіздік ережелерін бұзу, немесе жылыту пештерді дұрыс пайдаланбауы болып табылады. Әрине, жалпы өрттердің саны бізде тұрғын секторға келеді. Соның бір есе себебі бұл балаларды жалғыз қалдыру болып табылады. Отпен абайсыз болу, балалармен отпен ойнау болып табылады. Егер де сауда объектілеріне айналсақ, осы жылдан бастап бізде сауда объектілерінде 4 өрт орын алған. Осы төрт орынның себептері, ашыққан себептері бұл әрине өртке қарсы ережелердің бұзылуы болып табылды. Енді заң бойынша жауапты или кінәлі тұлғалары әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ол бірінші себеп. Екіншісі, әрине біз кеңес өткізіп, консультация дейміз ғой, түсіндіріп, сонда жұмысты сол субъект иелерімен атқардық. Кәсіпкерлермен тығыз жұмыс істейсіздер, иә? Әрине, ол менің негізгі бағытым, негізгі менің функциям деп айтуға болады, иә. Негізі біз мемлекеттік өрт бақылау мен қадағалау жұмысты өткіземіз. Енді сіздер өздеріңіз білесіздер, 2023 жылдан бастап жаңа реттеу саясаты жол алды. Сол саясат бойынша мысалы біз сол тексерістер деп айта берейік, профилактикалық бақылау ретінде өткізіледі. Мысалы қазір біздің бизнес платформамыз, бизнес объектілеріміз барлық тексеріске жатпайды. Ол критерия, дәрежелер арқылы тексеріске жатады. Мысалы, қалай айтушы едік, бұл біздің Қазақстанымыздың негізгі бағыты бұл бизнеске көмектесу деген. Осыған орай біз мысалы Атамекен палатасымен тығыз жұмыс өткіземіз. Осыған орай мысалы бірінші принципі бұл бизнеске сенімділік білдіру. Сондықтан егер де мысалы бизнес субъектісі бізге олардың объекті өрт қауіпсіздік жағдайы 100%
пайыз дайын, 100% орындалдық, жасадық деген ақпарат түссе, біз оған сенім білдіреміз. Бірақ та осыған жету үшін олар енді бізден кеңес ретінде ақпаратты алуға құқығы бар. Осы құқық, мысалы, азаматты қорғау заңында жазылған. Көбінесе осы жұмысты біз мораторий басталды ғой 21 жылдан бастап. Сол жұмысты біз елордамыз бизнеске жеткіздік. Бірақ та олар енді бізге енді обратились. Хабарласып. Да, хабарласып, сондай көбінесе хабарласып бады. Өткені тексері сүкізілет деп, шаралар қолдай деп, сондай мағынасында... Бұл енді түсінікті, бұл енді кәсіпкерлердегі бар үрей, е? Бұған дейін өткені тексеріс десе, ат тоналаға ашатын жағдайлар болды. Өткені жаңында тексерістің де кейде заңды не заңсыз болуы да мүмкін етті. Бұндай фактілерді де кәсіпкерлер білгеннен кейін бәлкім осы тексерістен қашып, жаңада қорқып, қорқатын кездер болатын шығар. Алайда соған қарамастан, сіздер жаңада өз жұмысыңызда кәсіпкерлермен тығыз жұмыс істеу, енді осы эфирді пайдалана отырып, үндеу жасайсыздар ғой. Әрине, иә. Қазіргі уақытта, мысалы, бізде қауіпсіз сауда деген акция бүкіл Қазақстанда өткізілуде. Осы акция ретінде біз тек қана өз жұмысымызды емес, біз сауда объектілерінің иелерінің жұмысын көрсетуге тырысамыз. Өйткені олар көбінесе көп жұмысты атқарады. Мысалы, қалай енді сауда объектілері онда көп адамдар көп болатын объектілер ғой, сондықтан оқытыларды өткізеді. Мысалы, біз таратқан видео бейнелерді өз экрандарына көрсетеді. Айтап айтқанда, айына бір рет өрт қауіпсіздік мысалы мәселеге назар аударып, сол жұмысты соны біз қазір көрсетіп атырмыз. Бүгінгі күнде, мысалы, бізде жалпы 4000-нан астам сауда объектілер бар, соның ішінде 199 сауда орындары бар. Солармен бірлесіп, қазір біз жұмысты атқарып атырмыз. Бұл енді Семейдегі өрт деңгейінгі жағдай күшейтілген нәрсе ме, әлде бұған дейін бұл жылда атқарылатын акция ма? Солай да айтуға болады, бірақ та біз мысалы, біздің негізгі бағытымыз бұл үгіт-насихат жұмысты және өрт алу бойынша профилактикалық жұмысты өткізу. Сол жұмысты біз жыл сайын өткіземіз. Бірақ та енді өзіңіз айтыңыз, ақшын сауда орында алған өрт бәріміздің естілігімізде. Осыған орай біз осы жұмысты енді күшейттік. Бірақ ол жердегі жаңадай жағдайды зерттеп көрдіңіздер ма? Қандай сабақ алдық? Енді қазір мысалы қылмыстық іс қозғалуда, енді қылмыстық іс қозғалуға байланысты мен кейбір ақпаратты бере алмаймын, өткені қазір мысалы зерттеу жұмыстары өткізілуде. Қасақана жасалып дегенде мысалы бір не бар, е? Ол жағын мысалы толық көлемде зерттеу өткеннен кейін біздің менім әріптестерім, Семей облысындағы әріптестерім және немесе министерствадағы толық ақпарат береді. Сізге география жағынан бұл сіздің жаңадай құзіретіңізге кірмейді. Бірақ мен сұрайын дегенім, ол жерде енді біз әлеуметтік желілерден көрдік, болмаса сол кәсіпкерлердің жанайқайын естідік. Жаңадай бірден техникалық жабдықталу жағына көп сын түсті. Төтенше жағдайлар, сол жергілікті департаментте. Біздегі мына елордадағы жағдай қалай, жалпы өрт болған жағдайды қаншалықты тез қимылдау керек, мысалы, гидранттар мәселесі, техника мәселесі қалай қарасты? Енді жалпы сауда объектілерде немесе барлық объектілерінде өрт қауіпсіздікті қамтамасыз ету ретінде біз тексерістерді өткіземіз, профилактикалық жұмыстарды өткіземіз. Сол кезеңде біз әрине
өртке қарсы жүйесін тексереміз. Оның жұмыс жағдайын, және өрші қан жағдайда администрацияны дейміз ғой, объектлердің жұмысшыларының іс-әрекетін сон бәрін қарастырып, егер де бұзышылықтар болса, олар бәрі актіде, қағаз ретінде субъект тіркеліп, субъект бизнесіне беріледі. Және орындау мерзімі көрсетіледі. Осы жылға оралсақ, осы жылда мысалы бізде тексеріс жаңағанадан басталды. Субъект бизнесінде сауда орталығында тексерістер әлі өткізілген жоқ. Бізде қазір мысалы бірінші біз білім беру объектілерін бастадық. Бұзушылықтары бар, бірақ та бұзушылықтар орындалмайды деп мен айта алмаймын, өйткені бұл енді заңға аударсақ, әрбір ие объектінің ие, өз объектіне өрт қауіпсіздік қамтамасыз ету мәселесі оның құзыретіне мойнында, оны орындауға олар тырысады. Өртті алдын алу әрбір кәсіпкерін өзі жауапты ма сонда? Иә, өзі жауапты. Жауапты болғандықтан ол сол жұмысты атқарады. Сол жұмысты атқару үшін біз мысалы кеңес ретінде көмек көрсетеміз, немесе мен сізге айттым ғой, тексеріс ретінде бұзушылықтарды анықтап, соны орындау мәселесін түсіндіріп береміз. Егер де барлық өрт қауіпсіздік өрт шаралары өртке қарсы қағидаларында көрсетілген. Негізі ол қағида халыққа арналған. Көбінесе кейбір талаптарды түсінбегендіктен біз оларға түсініктеме жұмысты өткіземіз. Кеңес ретінде немесе осындай бүгінгі күнде өткізіп жатырмыз ғой профилактикалық жұмысты, сол ретінде жеткізуге тырысамыз. Енді субъект бизнес субъектілер оны назарға аударады және жұмыста пайдаланады. Оның енді былтыр жылмен салыстырғанда өзіңізге айтырмын ғой, бізде осы жылда 19 өрт болса, былтыр бізде 30 өрт болды бизнес субъектілерінде. Бұл Елорда бойынша? Елорда ғана бойынша, мен сізге айтып тұрмын, Астана қаласында. Сол жердегі ең жаңағыдай негізгі себеп бұл кәсіпкерлердің уақытында тексеріс өтпегендігі ма, әлде қалай? Негізі неден туындап отыр? Электр құралдарына, электр жүйелеріне уақытында назар аудармау болады. Және автоматикалық өрт сөндіру жүйесінің жұмыс жағдайынан уақытында назар аудармағаны болады. Осы бұл ретте шығындарды кім өтейді? Шығындары мысалы... Өрт болған жағдайды. Мысалы бізде 19 өрт бойынша 2 қылмыстық іс қозғалды. Онда жауапкершілікті мысалы, қазір мен сізге айтамын, ол бәрі өндірісте. Ал қалған 17 өрт бойынша объектілерін иелері кінәлі анықталды. Олар әкімшілік жауапкершілікке тартылды, және шығынды қайтару ол енді сот арқылы өндіріледі. Жақсы. Ажар ханым, эфиріміздің уақыт шектеулі. Сөз соңында жаңада акцияға байланысты тағы да кәсіпкерлерге алып қосарыңыз бар ма? Негізі енді өрт объектілерінде... Енді сауда үйінде де болмайды ғой, жаңа тұрғын үй секторында да өзіңіз айтып өттіңіз. Соған да тарала ма? Соған да таралады, иә. Біз мысалы тұрғын сектор бойынша күн сайын тұрғын секторды аралап, сонда жұмысты өткіземіз. Менің қызметкерлерім және өрт сөндіру қызметкерлері сол жұмысты атқарады. Және осы жұмысты өткізуге бізге бұқаралық ақпараттар өте жақсы көмектеседі. Инстаграм платформалар, және қазір бізге блогерлер дейміз ғой, олар осы жұмысты жеткізуге өте көмектеседі бізге. Енді негізі өрт қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында ол тек қана объектінің жұмысы емес, ол тек қана біздің жұмысымыз емес. Біз тек бірлесіп осы жұмысты істесек, өрт қауіпсіздікті күшетеміз. Күшетеміз. Рахмет. Уақыт тауып сұхбат бергеніңізге көп алғыс білдіреміз. Менің ойымша, біз бүгінгі сұхбатта біздің көрермендерімізге, әсіресе мына кәсіпкерлерге қажетті құлағдар ететін ақпаратты жеткіздік деп санаймын. Жаңа сөз соңында өзіңіз айтпақшы, өрт қауіпсіздікке қол жеткізу үшін ол тек
төтенше жағдай департаменті ғана емес, бұл жерде қоғам, кәсіпкерлер қауымы бірігу керек. Иә, сөз бергеніңізге рахмет. Мен айта кетейін, егер де субъект бизнес кәсіпкерлерде сұрақтарыңыз болса, енді заң бойынша сізде азаматтық қорғау бойынша мәселелер бойынша бізге кеңес алуға құқығыңыз бар. Қысқа номер болғанда, ол өтініш ретінде бізге да келуге болады, немесе ЕГОВ платформа арқылы, е-өтініш арқылы өтініштер де жіберуге болады. Жақсы. Қадірменді көрермендер, естеріңізге салайық, эфирімізде қонақта болған Астана қаласы төтенше жағдайлар департаменті мемлекеттік өрт бақылау басқарма басшысының орынбасары Ажар Рүстемова. Ал әзір сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз. Амандықта, қайта жүздескенше.